Дұрыста, бізге керегі сенім. Сенімнен кеткен ақын, сен соққан балықтай қайтып орнына келе алмайды. Сондықтан жауапкершілік керек. Ең байтақ еліміз, бізге жүктеп отырған ұлы міндет осы. Бұл не деген сұмдық бұл? Бұл дұрыс көтеріліп отырған мәселе. Ақынның өзі қайда? Ол келмейді. Сәл тыныштық сақтаңыздар. Айтайын дегенім мырзалар. Күн тәртібіндегі мәселені бүгін шешпесе болмайды. Еркелегісі келгендердің еркелігін көтер. Әр біреуіне емірене берсек не болғанымыз? Болды, тәртіп керек бізге. Бағын байтындар барсын баратын жерін. Мыналар сен әшейін жейін деп отыр. Ас болсын де. Біз, қазақ ақын жазушылары. Сен мұндан болып, не үшін кетті? Советтік республикалар арасында үлгі өнеге көрсетті. Оқы жаға, Танаш. Бұларға сен тежейді. Ал бұл ақынның ұлы Ленинді шынай шабытпен жырлағанына да күмәнім бар. 40 жолдас бола алмайды кептермен. Себебі ол кептер етін жеп көрген. Қойы қоралас бола алмайды қасқырмен. Қасқырдан ол көресіні көп көрген. Қысқасы былай жолдастар. Ақын Мұқағали Мақатаевты жазушылар одағынан шығару мәселесі күн тәртібінде. Ағалар, журналдың осы жолғы номерінен қалмасыншы. Өткізіңіздер өлеңімді. Жылмалап қайтесіздер. Сәйлеу, мына өлең емес. Ондайда тақпақ дейді. Тақпағын дейсіз, аға? Мен мынандай халтураға қол қоймаймын. Қолдамаймын. Ренжіме. Мұха, алдыңыз кескен жерім жоқ еді. Менде ешкімнің алдын кескем жоқ. Бірақ талғамы биік журналға мына сенің тақпағын салуға арым жібермейді. Айтыңыздаршы, мен не істеп қойдым? Өтіп тұрған өлең еді ғой. Сайлау. Мен айтарымды айттым. Кететін ақын кетер. Қыраннан қалған қызыл ет. Бәріңе жетеді. Жеңдер! Бұның одақтан шығуының өзі бір мүшәйелі. Амансыз ба, аға? Бақытты бол, шырағым. Бауке! Екпін деп түстің ғой. Бауке, немісті жеңгеніңіз рас па? Жеңбесем осылай тұрам ба? Мәскеуді қорғағаныңшы? Олды рас па? Әй, бұл не сұрақ өз? Онда неге? Бүкіл Еуропаны азапқа бермегенде? Мына бауырыңызды мазаққа бердіңіз. Не айтып кетті? Түсінбедім. Ер соңынан. Үндемеуде үлкен тактика. Дұрыс.
Бұқаға ле кеткенден кейін келіңдер. Аға, жоғарда не дау болып жатыр? Ағамның адам атарғы оғы жоқ, Фариза. Жоқ, сізді жазушылар одағынан шығарайын деп жатыр дегенді қалай түсінуге болады? Ауылдан ақын болам деп келіп, хатым болып кете жазадым. Кешір. Фариза ер мінезді ғой. Мен сіз түсінем. Айта беріңіз аға. Мұны партфельдегі қазынам, Фариза. Қасыққан қырық ақыны қылышынан қалқан болады. Батырлығым әкет бара жатқаны мен, ақындығым да, жақындығым да өз елімен бірге болады. Батырғыл, менің барғынам қостағаным ғана. Құдай-ау айтпесе Мұқағалиға жау болатындай мен жынды емеспін ғой. Секір! Секірсем секірейін, бірақ мені секіртіп жібер. Батыр Бауыржан болып қалай жүрмексіз? Рози келді ғой сол үшін, Рози білет. Розиң кім тағы? Рози, бүкіл одақтың мәдениетіне жауап беріп отырғандардың бірі ғой. Біздің елдегі мәдени орталықтарды сол кісі қадағалайды. Тәртіппен ережені сүріп қарайтын адам. Сол кісі А десе А болады, Б десе Б болады. Розидің қайда тұрғанын білші. Қазір сөйлесем. Құп болады. Асын, секір! Батырағы, бірақ шығыңызды маған береміз енді. Мұқағалидай біраз ақын жазушыға сен жауаптысың. Қызметін биіктет деп, қырсық қыздың қылығындай құбыла бермесеңдерші. Жұдырықтай жүрекке кір жинамай, нұр жинаңдар. Ойнамай тамағыңды іш, сабаққа кешесің. Ал, ас болсын. Апа, жұрттың баласын оқытам деп жанталаса өрімісіңші. Нұршын, қызың қызың ғой. Жақтамаса қалай қызармайды. Ой, анда тағы да журналымды ұмытып кетіппін ғой. Айбар, маған шай құя берші. Мен қазір келем. Әкем қайда? Біздің әкеміз бір күн бар, бір күн жоқ. Өскенде ақын болам деп жүрме. Ұқтың ба? Қызым менің, гүлім менің, аяулым, жатыр мұлаң, жотасындай қоянның. Құлпы тастың құнымаған бестейін, бірақ қалай
Tas pen janchiq qo'yar mı? Qo'yman, botam. Kerak ne? Ko'p tasdim. Qizda aqqar, jazda shalg'in shub bassin. Özün gelgen may ayında ak nesir ağıl tegir bizmen birge joqtas. Ey Muqa! Muqaş! Кешіріңіз. Қош келдіңіз, өзі жолдас. Түрлетіңіз. Мәселеден хабардарым, сайлауыным. Жайлау ағаң маған түсіндіріп айтты. Дошанбеге бара жатып, осы мәселені де шешіп кетейін деп келіп едім. Рахмет сізге, өзі жолдас. Мойын бұрып, сонау Мәскеуден келіп, біз сияқты пақырлардың шаруасына араласқаныңызды құрмет деп білемін. Мұқағали Мақатаев. Бұл ақынның шығармашылығымен мен таныс емеспін. Өзіммен кездессем. Кездесіп қайтесіз. Ол бір жүрген бас бұзар ғой. Ертең сіздің абыройыңыз төгіп жатса, біз қалай шыдап тұрамыз? Оның үстіне міне дәлел деген жетеді. Мінезі жаман шығар. Бірақ ол сендердің ақындарың ғой. Осылай қиып жібересіңдер ме? Қиямыз. Қиямыз. Ленинді, социализмді жырламайтындардың бәрін қиямыз. Керегіне олардың, айтыңызшы. Бүкіл одақты бүлдіріп бітті. Арыз көбейіп кеткен соң жиналыс жасамасқа болмады. Әй, Мұқа, жүренді біздің үйге барайық. Жоқ, бармайын. Жұмысым көп. Болды, езіне берме. Кең сайға жиі келетін болыпсың. Лашын алаңдайды, балаларын алаңдайды. Мен үйренісе берейін деп жүрмін. Кейін бәріміз осында көшіп келеміз. Оған дау жоқ қой, Мұқа. Бірақ осы қара жерге сен асықпаш. Өзің айтпақшы, жұмыс жетеді. Менде бір керемет идея бар. Мұқа, қазғартаңды алдыңа қойып тұрып бір баяндай. Үйге жүрсен. Мәскеу біле ме? Білет. Ағам көмектесті. Мәскеу қол қойып та тастады. Рузи жолдас, сізден бір сұрайтыным. Қазақ әдебиетінің кел ордасына онен жолатпайықшы, өтініш. О, Баукен. Бауке, ассалаумағалейкум, Бауке. Сіз оқшаш өрметтік акымыз не?
bir kösem de arman kandım. Bana gördüm. Bavke, görletiniz şay aldırayın Bavke. Yok. Biz oğustan beri hiç kimisi ülkelesip şey içmeyin. Muhalide nege kovuz atırsınlar? Cevap verindir. Arızdır turalı. Bavke, mine vagon vagon arızlar Mäskeuge gelip düştü. Muqağalidin tertibi kıyın siyaqtı. Ol kazır part bilet süzür. Ol jas akın, jazuşularda şimdikke üretedi eken. Köp otırıstarda töbeler şıxarıp, masayıp alıp jumısqa geledi eken. Boldın ba? Endi men... Bavke! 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 Muha! Topırlağan akının tobığında kalatın men emes. Ädem öleñim däldilegenin orna, älde kanday bop tursız. Menin kökem jaylau, Mäskeude otur. Ол бүкіл одақ жазушыларының мәселесін шешеді. Ал Рузи мырза, оның жақын досы. Кейін өкініп жүрмеңіз. Көкең жайлау, өзің сайлау болсаң да айтайын. Поэзия, ол тұнық көл. Ал тұнық көлге батпақ етікпен түссең, айналаңын бұлғайсың. Мен саған айтарым, сен одан да дайындал, шыңдал, өлеңдеріңді қайта қара. Жаза түс. Ақылым осы. Өкінесіз әлі. Мұха. Мына бір затты Әбділдаған саған беріп жіберіп, ең әуелі Асқарға берген, кейіннен ол маған беріп отыр. Енді сені маған қарсы келмейтініңді білген ба, қу ғой бұлда. Бұл не? Азынаулақ қаражат. Енді жазушылар одағындағы жағдайын бұрынғыдай емес. Керегіңе жаратарсың. Ай, жандарың ашып бара жатыр ма? Осындай қиқарлықты қойшы, а? Асқар, тоқта. Тоқта! Ай, сабыр етін. Тоқта! Қайда кетті? Мен таяқ көрмедім бе? Айтыңдар. Таяқымның маңдайынан мұз қадалғанда мен бұғып қалдым. Таяқымның табанда тікен батқанда мен арқама салмадым. Ал сендер ақыл айтасыңдар, ал айтыңдар. Әй, Мұха, отыршы көлікке. Топталып алғандар тоқпақтап жатқанда тоқаш неге үндемеді? Асқарым қайда болды? Ал сендер мынаны маған бересіңдер. Ақынның жаны маған жұбана ма? Ал сендерге бір сұрақ. Мына өмірде дос бар ма? А? Жоқ болса, құрық бөтсе мына дүние. Құрық бетті мұна дүлие! Көңілім қайтты. Достан да, дұшпаннан да. Алдамаған кім қалды тірі жанды? Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім. Жалғыз жарым болмасын. Анда-санда. Пай үшін біреу жолдас бүгін таңда. Ол тұрмас бастан жыға қисайғанда. Мұна менің қай жерім маяулы деп. Бірге тұрып қалады. Кім майданда? Апай мен болдым. Апай. Қайрат келен, жарайсың саған бес отырау. Балалар, сау болыңдар.
келеш жол жалғастырамыз осы сабақ. Дайындалып келіңдер, жарай ма? Эй, сен! Сен немелеген Мұқағалиді әлде қандай қып отырсың, а? Жоқ әлде Мұқағалисіз жазушылар одағы құлап қалады деп тұрсың ба? Құлайды деген жоқпын. Келешек сұрайды дедім. Ал мен Мұқағалиді қазақтың ұлы ақындарының қатарына қосам. Ой, шіркін ай, тегі. Ей, Мұқағалиің сондай ұлы ақын болса, кеше басы дауға қалғанда неге жұрттың бәрі үндемей қалды, а? Олардың бәрі сен сияқты ақын сымақтар. Ей, сүмелек! Сүмелек, бергішті. Мұқағали үшін жанымды берем. Ақынның ақынға жұдырық сілтеуі кешірімсіз екенін түсінгенде кеш болып кетпесін бауырларым. Ей, Лұқбек, сен не жоғалттың бұл жерден? Әйтеуір, өлең іздесек осында келетін болдық, ағатай. Өрлігіңе сыйым бар. Терім сіңген орамал. Тоқтамайтын тұлпар бол. Сендердің менімен жүргендеріңді бір өмірі көріп қалса, олар Мұқағалимен бірге ішіп жүр екен деп ағаш атқа терісін мінгізеді. Ақылдарың болса, қайтыңдар. Онда оталайық. Ана ақын бар еді ғой. Аты кім еді? Қайсы? Анау ше. Құс болып ұшып жоғалсам не етер едің деп жазады. Мұқағали ма? Мақатаев. Иә. Не бопты? Сол өзі бір жүргіш көрінеді. Балалар журналында істейтін ақын келіншекпен арасында бірдеңе бар дейді. Алда байғұс-ай. Әйеліне обалақ. Оның орнында болсам, ондай ақында артынан бір теуіп үйден қуып шығатын едім. Масқара. Мынандай бейбіт заманда басқа келіншектің артынан жүгіру деген сұмдық қой. Ұят емес пе? Ал енді мен ақыл айтам. Ақыл айтам, таңданба. Қорлық үшін келген жоқсың мұны өмірге. Жалғанға. Мұны өмірде жүрегіңде. Бойыңды сыққан барда болмасты да. Болмасты да. Болады деп арманда. Алынды мен. Ақыл айтам. Ақыл айтам, таңданба. Әзіріңе, әзіріңе әулекі бабалданба. Өтер. Өтер кетер. Дейміз ғой біз мұңайып. Деміздегі жамайымызге бір айып қабыр айып. Отандастар! Ойлайықшы ойымыз ғалайық. Құласақ деп бейікті. Құсыға барып. Құлайық. Бақсап жанған қолым темес. Артымызда шоқ қалсын. Болашақтың ошағында біз тұтқан от жансын. Ей, болашақ! Ошағында от жансын. Мүмкін біз ұмытарсың. Кім біледі?
Жоқ, тарсым. Жақсы айттың. Азаматтық парызым ғой. Дұрыс. Біздің отан адал қызметкерлерін ешқашан ұмытпайды. Жазушылар екке жарылды. Мұқағалиды қолдайтындар да көп қой. Бірақ оларды жиналысқа шақырмадық. Сен енді бастаған толқынды үлкен теңізге айналды. Көнбейтіндерді батырып жібер. Құтың ба? Мен сізді түсіндім ғой. Бірақ Мұқағали оңайшылықпен батпайды. Күші құсап болғанда ма? Сенде мемлекеттің күші бар. Бар. Боссың. Артымдан қуып келгендерің жақсы болды. Екі иығымдағы екі періштем бағана қашып кеткен орнын басыңдар. Аса қадірлі Асқар Сүлейменов, қадірлі Тоқаш Бердияров. Ал қызталақтар, нағыз сыншылардың алдында өлең оқыңдар. Оқыңдар. Бастай бер. Аға, міне, арқасы бар ақын. Руслан, оқ. Асқар, әдебиет жасқаншақ болып барады. Жоқ, Мұқа. Алдыңғы толқын алыптығын көрсетсе, кейінгілер жүрексіне демес. Оқы. Бір биіктен аттадым бір адым деп, қуансам да тағдырға сұрағым көп. Кейде мен де арманға қолым жетпей, жылағым кеп кетеді, жылағым кеп. Бауырым. Өлеңінде мен жоқ. Бірақ өзегінде дым жоқ. Ешқашан езілме. Поэзия ол рух. Рух жоқ жерде түк жоқ. Мінез көргім көреді сендерден. Мінез. Мінез бар ақын ғана мінсі жазады. Мұқа. Мына кілең жас. Ертең сенен кейінгі дәуірді жырлайтын бола. Рас ба? Рас. Ай, Тоқаш аға, біз неге келдік өзі? Қалай неге келдік? Портфель? Мұқа. Портфеліңді ұмытып кетіпсің. Асқар. Мен көп ойланам. Бұл ғасырға өкпем жоқ. Азды көп татым бар. Айтшы. Келер ғасырда. Мен кім болам? Ойпырмай. Осы біз алдымыздағы екі жылды қалай болар екен деп уайымдаймыз. Мұқаңа қараш. 21-ші ғасырдың
әдебиет қандай болады деп бас қатырады. Тоқаш, уақыт өте келе ескіріп қаламын деп қорқам. Мұқа, сенің өлеңдеріңнің үзіндісін мына жастар цитата қылып айтып жүр. Соны байқадың ба? Менің о дүние мен бұ дүниенің арасындағы елшім келді. Асқар, орын бер. Отырыңыз. Мұқа, мен сізді әдейі іздеп келдім. Дәрігерлік сараптамалардың қорытындысын тағы да тексеріп шықтым. Ай, Мұқа, Мұқа. Кеше келем дедіңіз, келмедіңіз. Мен сізді күттім. Дәрігер, қараш. Сен күтесің. Өлең күтпейді. Өлім күтеді. Өлім күтпейді. Айтып өлтір. Бауыр циррозы өте ауыр дерт. Сен маған екі жыл ғұмыр бересің бе? Әкел, орамал! Қане, қысып ұста. Өзін өзі күтпесе, көпке бармайды. Әр қазақтың баласын бауырындай көреді. Бауыр езілмей қайтсын. Ішпесін. Кішкентай поэзиям қайдалашты. Ұйықтап қалды.
Түнеріп апсың ғой. Әбділдаға қоңырау шалды. Сені жазушылар одағынан шығарып жатырмын. Одақсыз қалай өмір сүресің? Менің кішкентай поэзиям. Өлең жазбауға қақым жоқ. Поэзиям мойным асылып жатыр. Жүр ғой. Жүр. Есенін қатайын. Айбар, сен қайда кеттің? Келем. Кешікпейін. Айбар. Сөйлеміз. Қазақты. Сенде жоқ. Адам бар ма? Ешбір. Одаққа байламаған. Қандай бақытты болғансың? Абай менің. Мен адамның көңілі кірлемесін деп өлең жаздым. Бекер, бекер! Батыл бола бастаймын. Талап таста жабылып. Сен маған олай қарама. Данышпаным. Мен қолдың адам емеспін. Ардың адамы. Бүгіннен бастап. Жүрегімен өзім ештеңе ұрламай жазам. Бұл жүрек шаршады. Шаршады.
Не болды? Менің портфелім жоғалды. Жолдас Үндістанға барады. Біздің елдің ақындары үн қосу керек. Күзде тіпті Никсонмен кездеседі деп айтып жатыр. Сыраны сілте берсең, портфельді қойып, басыңды жоғалтып аласың. Одан да партияны жырла. Ей! Менің портфелім жоғалған. Ауызыңды ашсаң ақтарылып қалатын көп сөзіңді аяйсың ба не? Шараппен сыйлағандарға да шашып кетесің ба? Партия тапсырма берді ме? Орында. Әйтпесе ант етем. Мен сені жер бетінде жүргізбей. Жазбаймын мен енді. Жазасың. Жазбаймын. Қойып салмақтаған, басылған маңдайыма қарғыстан ба, қарауға жан батпаған. Жапалақ емес бүнен, жалбақтаған, қыранмын, екі көзін қан қаптаған. Ай-пай, киелен еткен жер, батырлар дүрлдеп өткен жер, тұлпарлар дүбірлеп төккен тер. Ғашықтар бір-бірін өпкен жер, сарылып сал сері кеткен жер. Бас иіп, ескеп топырағын, тағзым жасамай өтпеңдер. Ауылсанған ғой. Қой айдап шинеханаға тұра келген қарамайсың ба, я? Ей, паңға қызық қабыр бататын болдыға. Ассалауму алейкум, көз көргендерім. Батырдың бауы берік болсын. Я, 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 жаяу келдім. Ал, соған кім енді? Қалада қызық көп шығар. Қалада қызық көп. Амансыздар ма? Бұқа, жүр, қымыз іш. Қарасазымның қымызынан бас тартпай. Оо, алейкум ассалам. Қалдарың қалай, батырлар? Ассаламу алейкум. Уалейкум салам. Мұқас, бақытты бол болам. Рахмет. Сіздерге алғысым шексіз. Мынауың тауға қарап тұрып алатын әдетін қоймапты ғой. Осын көзіне бірдеңе көрінеді ғой деймін. Ай, ақын болмаған, қандай жақсы болған, ә? Әйтпесе, мынау ұқсап, адамға емес айдалаға қарап жынданып кететін шығар мен. Еркіней! Ә? Мынаның табанына тікен кірмей ме? Жайбыраққа жайылып жүр ғой мынау. Жо, сен де ақынсың ғой, бірақ енді екеуіңді салыстырсам. Аузыңдаш. Аузыңдаш. Дем? Аузыңды біраз демалта тұр.
Өз тауларын баурайына келіп толғат тұрған поэзияда нелерің бар? Тұрсын. Тұра берсін маған бәрі. Әй, иығын күл салышқа айналыпты ғой. Ассаламу алейкум, Нұрғиса көкі. Бәсе, неғып мау жырап тұрым десем, нұрға малынып тұр екен ғой. Аман есенсіңдер ме, Асқаржан? Аман есен, аға. Әй, мына одақтарың көшкен елдің жұртындай, не үнсіз, тым тырыс қой. Үні шығатын жалғыз ақынды ауылына қайтарып жіберді емес. Мен оны іздеп келгем. Мұқағали қайда деп сұрасам ешкім жарытып жауап бермейді. Оны одақтан шығарып жіберді деген рас па? Соңғы кездері ауылын сағынып жүрген еді. Барып күш жинап қайтсын. Өй! Құйқанды дүрк әтті дәу. Дені сау ма? Әй, бөркім қайтыр. Әй, бөркім қайтар дейм, әй, басынан күн өтеді ғой. Қайтарсы бөркім? Ауылмай, өзім барай, өзім. Не болды? Ақсақалдың есінен түк қалдырмадың ба? Ауылдың есіне, ақсақалдың есіне бәрі-бәрі емес пе? Мә, сен де еске. Еске, еске. Сен келмейме деп ойладым. Сен тау бауырайына үй тігіп, шілде қанар жасап жатсан қала келмейім, досым. Батырың бау берік босын. Еркіні бі таныптан асып сөр азамат босын. Ау мен, әкеш бесті. Мә? Мынау сенің туған жерің емес пе? Иә, менің туған жерім Жолдас Асулин. Сұрасам рұқсат па? Сұра, сұра. Ешкімге зияны жоқ адамды неге аңдап жүрміз? Адам емес, ақын де. Ал ақындардан зиянды біздің мемлекет әлі тартып келеді. Оларға шанатқылары белгісі жанар тау. Түсіндім. Енді бірет ақынға жаның ашса айтпат деме, туған жеріңе көміп кетем. На, кербесінен жаман жылқы, түсер ма? Мен оны құлым кезінен білем. Аға, сынап беріңізші дегенен кейін бардындағына, мынауың байғылат дедім. Ох. Келесі күні бәйге алмасам, мұрдымды кесіп берем дедім. Бірінші орын алды. Ой, осы өтіргенде. Ой, Мұқай, рас міне, халық куә. Бір өтірігі жоқ. Жалпы мен негіз бар ғой, жылқының жақсы қасиетін жатысына қарап ақ білем ғой. Ой, шырқын, шырқын айтасыз. Құдай тілеуімді берді. Мына Ерлан балам аман болса, аманатымды орындайды деп сенем өзім. Бәрекелді. Жатысты қараш, қазақтың даласына сыймай жатыр. Қой, саған тартпай қойсын. Саған тартпай қойсын, қиялы мөк көтен. Келінге тартсын, келін айналайын дейді. Құртынан берші, сұрпа. Қазақтың
Артқандар қалай білетін азаматы бол. Берер ештеңе болмай тұрғаны. Ақын ағасынан аздаған сый осы болсын. Мұха, мұха. Оға, галстук сыйлағанға ертең елдің бәрі айтатын болады. Аяғын емес, мойнына таққадың ба? Баппен көтерілген бақыт қана баянды болады. Аяқтан бастап өрлесін. Тіпә, тіпә. Саламу аға. Алейкесалам. Кешегі шопандар жайлы жаз деген мақала дайын. Әкел. Бір тексе жүресі бе? Сіздің өлеңдеріңіз бе? А? Сіздің өлеңдеріңіз бе? Е, менікі. Еңбек деп осын айт. Біреуін оқып бересіз бе? Оқып берейін. Аягөз сірі, аядай бұлақ көз емес, аяулы сірі қыз болар, ақиқат бағып анықтап жатар кез емес, белгісіз досым, белгісіз тұрғой бізге олар. Аягөз деген аядай бұлақ деседі. Жұрттарда қалған жұмбақты кімдер шешеді? Аягөз болып, ғасырлар алға көшеді. Аягөз, арулар елі кешегі. Ағам. А? Бұлағыңыз керемет елің қо? Ай, е. Денемді дір еткіз жіберді аға. Ағым болған соңы өлеңді осылай жазу керек. Тірі жүргенде үйреніңдер. Аға, сізге шығармашылық кеш өткізу керек. Өткіземіз несі бар? Міне, мына жерде өлең деген жеті артылады. Тек жарыққа шығарып алайын. Арасынан іріктеу керек. Жарайсың бар, мен тексергеннен кейін шақырам. Жақсы? Қалай еді, Аягөз деген. Кішкентай поэзия мен шолпантайым. Ол шолпан болса сен кімсің? Мен әкеммін. Әкемді сағынып кеттім.
Айбар? Айбар? Аумам. Айбар, дөңгөрчөктөн газеттер алып келиш, акең өлеңдер чыкты мекен карайык. Оң жумуштан шаржырды ғой. Кайдагы өлең? Балам, сенин акең далада калатын адам эмес. Көрөсүң эле өздөрү акча каратын болот. Ат шапанын жаап алып той жасайтын болот. Бар. Бар алып кел. Жарык. Жоғалған өлең қайтадан жазылар. Ең бастысы ауылда жатып, жаныңды емдеп оралшы әкесі. Жылда сасылып. Иә. Қайда жүр екен? Ана жақта той болып жатыр екен. Ауыл адамдарының арасында жүр. Түсінбеймін. Осы мемлекетке ақындардан қандай пайда бар? Енді... Айт-айт, қорықпа. Олардың өлеңдерін біздің балаларымыз, немерелеріміз оқитын болады. Ай, мәңгіртай. Ұста. Менің балам Мұқағалиыңды қайтсын. Пушкин бар емес. Пушкин. Ұста. Иә. Бер тыңда. Ана қырсық ақын Алматыға қайтқанша осында боламыз. Мұқият бол. Ол ескі аңсаған түрікшіл ақын. Ұқтың ба? Бар. Біз қонатын үйде. Шеткері болсын. Көптің көзіне түспей, ұқтың ба? Қайтсаңыз бол. Ей. Кетші бар. Кешіріңіз. Мұқағали, сен Мәскеу туралы әңгіме айтасың. Ал біз болсақ мына тұрған Алматыға бара алмай жүрміз. Ой, мыналар. Әй, күрес, күрес, күрес. Күрес, іштен сал. Іштен сал. Салсаң, сал. Сал. Бәрекелді. Құрметті ағайын, адамның күресі қызықсыз. Өлеңнің күресін тамашаламаймыз ба? Алматымен қарасаз. Пайдағы қалматымен қарасыз, қарасыз мен қарасыз. Ой, мен бастамды. Қаза айтасың, бұны орысша поэтический дуэл дейді. Әй, дуэл мүлде шатағың жоқ. Мен бұны қара өлеңнің шайқасы деп атайым. Тақырып табиғатпен қарасаз болсын. Ереже былай, кім қара өлеңмен қиып түседі, сол жеңеді. Ал жеңілген ақын ана шөпті түсіреді. Алай. Ал, кеттік. Кеттік. Ал, баста, Мұха. Не деген керемет күн. Жаныңа бәрі даяр не керектің. Көрінеді гүлдердің бір жарғаны. Естіледі ұшқаны көбелектің. Не деген керемет күн. Не деген керемет күн. Кейпін елітесің төңіректің. Қаласаң мынау жатқан сәби дүние. Келеді өміріңді берекеттің. Ал еркін, не демексің? Оралып күн сапарынан кешегі кең төскеге мол сәулесін төседі. Тау басында үлбіреген ақша бұл бір шоқыдан бір шоқыға көшеді. Тау дейтін алып жүрек, ана туған. Мен таулықпын, таудан мен жаратылғам. Киіктің сүтін еміп ержеткенмін, қуат алып қыранның қанатынан. Мен таулықпын, таудан мен жаратылғам.
Тұрлашы, қарасазды, дара толған. Қанат бітіп, қаз болып ұшқаныңда, алыста, қайыр шетте, тысқарыда. Қарасаз деп аталған бір мекен бар, ілінбеген картаның пұшпағына. Таныс өлкі, таныс аймақ, таныс маң. Анау жерде құрбылармен алысқам, анау жерде құрбы жанмен табысқам. Алба жолбақ шабылттар жарысқан, таулар анау. Ұйықтап көткен данышпан. Жолдар анау, шұбаталып шаң ұшқан, таныс өлкі, таныс аймақ, таныс маң. Шабындықтар, егістіктер, тоғайлар. Төбелердің төбесінде көгайдар. Ақ сағым мен араласып аулаққа. Сағым болып бара жатыр көп ойлар. Бір тұмбайды шегірткенің шырылы. Жел қозғаған ақ шілердің сыбдыры. Бәрі таныс. Кісінеген құлыны, ән аузында шаңқылдаған суыры. Айналайын. Айналайын атамекен ақ мекен. Туған өлке. Тәтті екен ғой. Tekin. Құрметті ағайын! Еркін Үмітановтың шілдехана тойында Қарасазда өткен қара өлең шайқасының жеңімпазы Мұқағали Мақатаев! Дұрыс, дұрыс. Қарасаздың ақынынан қазақтың ақыны биік болу керек қой. Жоқ. Туыстар. Жеңіс. Еркін Үмітановтікі. О, Мұқағали. Бізде саңырау емеспіз ғой, а? Бізде көріп тұрмыз ғой. Жеңімпаз сенсің, Мұқағали. Еркін, қара шаңырақ. Ал мен қалалықпын. Жеңіс Еркіндікі. Қай, бәрекет, жоқ. Жарайды онда. Мінекейіңіз. Жақсы. О, ағатай, шешінбей қойшы, ағатай. Шешінбей қойшы, денің қызым денесінде ағарып кеткен балаға бар. О, перінің қызы келді. Мынау не? Газет. Менің газетте істейтінімді білмейтін бе? Құлшақтама. Мында сенің жазғаның деп бір топ өлең басылыпты. Ақын болған соң өлең жазылады. Газетке шығады. Сүйінші сұрап келсең, берейін сүйінші. Өлең сенің емес қой. Астағфыралла. Астыңнан өткен сыздан жала жапқан қыз жаман. Өзімнің өлегім. Өзегімді жарып шыққан қарлығашым өзім. Бір сөзі де сені кімес. Кімдік екен мен білем. Сенің мұна денгейіңді де білем. Біл. Біл. Білгенің дұрыс. Екеуіміз бір денгейде емес біз. Партизан қыз. Сондықтан менен аулақ жүр. Өлеңнің киесі ұрын. Бәрі-бәрі сатулымын өмірде. Сөзің де, достығың да, сертің де, білегің де, көңілің мен жүрегің де. Браво! Алдарыңызда жаңа заманның сүйікті ақына сайлау Саятов.
Kaladan gelgen akında artıñ mingestirip aldıñ. Ha, yat kayda? Gaz, gaz. Tañdağan ñimesiñ? Al soğ ñime. Üyşi balaşağa aman ba? Aman esen. Jıldızım zañgerdiñ oquında. Ol üçin alañdamaymın. Aybardıñ bas bermeytin asaulığınan korkam. İşten etpes. Äl jas koy. Almatın ben de sağındı mı? Sen tural bir jaysız habar estedim. Ötkende meni ustap aketip tergedi. Bir kızıl jindet kır soñundan kalmay jür. Атын өшкүрлер, мында кандай айып тагат? Айхалап өлөң окудуң дейт. Биздин ауылга келсе, бөкөлүн жаап тастайт го. Карасазда айхалап өлөң айтпайтын адам бар мы? Кызык. Партияга кирдиң бе? Э? Партияга кирдиң бе дейт? Эй кетсин жар. Менин партиям халкым. Еркинжан, бирок сол халыкты жерге каратып келип отурмун. Жерге караткан дейсиз? Халкымдан артык колдоочум жок эт. Бул басылмаган бума-бума кол жазбаларым портфелдин ичинде жоголду. Кош? Иә. Билмейм. Тіпті не дерімді білмейм. Ай, үлкен қала. Еңбегің ғой сенің еңбегің, қап, иә, қап. Өй, бұның не? Өй, сен дәл қазір қазақ поэзиясын бір ауыр қазақ ашатыр жатын ғой. А? Кешір, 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 кешір. О, махаббат, сен әлі тірімедің. Көзімнен ғайып болған күнім едің, гүлім едің, елтіген түнім едің. О, махаббат, сен әлі тірім едің. Ал мен сені өлді екен деп күліп едім. Әй, сен менің өлеңімді бұзба. Махаббатты мен артық жырлай алмассың. Иә. Ал ауылды менен артық сен жырлай алмассың. Оның рас. Еркен, саған айтпағанда кімге айтам? Менің уақытым таяқ болды. Емдеуші дәрігерімнен естідім. Тым аз қалыпты. Тым аз қалды. Саған тағы ағалық жасайтын болдым. Жолың болмайын деп тұр. Анау қарасаздағы мектепте, көшеде менің атыммен аталатын болады. Саған ештеңе бұйырмайды. Тағдыр сендей дос бергеніне ризамын, Мұха.
пайда бар депті. Сараға шипажайында ем алсын депті. Сізді күтіп алатын адам босқа ақша шығындап, әуре болмасын деп сәлем айтып жатыр екен. Мә, мынаны оқы. Поштадан келіпті. Қане оқып жүрек. Ахам, мынауыңыз өлең ғой. Онда дауысыңды шығарып, мәнерлеп оқы. Жақсы. Аға, саған білмеймін не айтарымды. Қайғырыңнан білмеймін байқарымды. Көңілдегі ой көмейге кептілді де, түрмесінде кеудемнің қайтарылды. Қайтарымды білмеймін не айтарымды. Қадырыңды білмей жүрміз ғой сенің. Мінезіңді білмей жүрміз ғой сенің. Жалғастыр. Ешкімнің назарына ілікпеген, саған бір сый тартам деп үміттенем. Жүрегімнің тапсырған аманатын бере алмай кетем бе деп күдіктенем. Қандай сый тартсам екен аға саған, білмеймін жараспай ма жарасама. Ешбір сый таба алмасам аға саған, әппақ тонын атамның тәбәрәгін жүзге келдеп арқаңа жаба салам. Сабасым ай. Әй, сен білесің бе, тазалық деген осы. Бұл, Мақатай. Мұқа, не ол? Ұйқыған бады ма? Еркінжан, туған жердің ауасымен 10 минут ұйықтасаң жетеді. Мен бақыттымын, Еркінжан. Бақытты жерде туылдым. Айналайын қарасаз. Қасиетінен суыңнан. Одақтың жайы не болды? Бұрынғының ақыны бір-бірімен табысатын еді. Бүгінгінің ақыны алысатын болды. Кер. Кім? Сенің абыройыңды көп көріп жүр тағы. Білесің ғой. Халық бәрін біледі ғой. Кел. Ол жаға тағы барасың ба? Бармағанда қайда барам. Менің жаным тілініп жатыр, Еркінжан. Қайдағы бір жиналыстар жасап, Мақатайдың тәртібін қарайтта жатады, қарайтта жатады. Қай әкесін өлтірдім білмеймін. Бауырым ай. Озып тұрған ақынға озбырлық жасау қашанда қазақтың әдеті емес пе? Жығылғанға жұдырық болып жатыр ғой. Сыртқа жынын қампайтып көрсететін қасқыр сияқты. Соңғы кездері қаңсылайтын шығарды. Қой. Ауруханаға барасың ба тағы? Иә. Қазір аурухана менің екінші үйім болды ғой. Жүрегім, жүрегім деп жүрсем, қырық тесік болса да мықты екен бұл батырың. Бәленің бәрі бауырдан шықты. Мұқа, сен емделсеңші. Ана жоғарғы жақ емдомыңа көмек беретін шығар, ұяты болса. Әй, қайдам. Мен ешкімге керек жоқ. Ешкімге керек жоқ.
Не іздедіңіз Тоқашыға? Сайлау. Қайда? Алтын іздесеңіз ол жерде жоқ. Бірақ ренжімеңіз, мен айтуым керек. Одақтың төрағасы біліп жүрсін. Ұлылардың да ұрлық жасайтынын. Мұқағалидың портфелі сенде екенін мен жақсы білемін. Қайдар, апарып берейін. А, портфельді айтасыз ба? Естігем, өкінішті ақ. Есіл еңбегай десеңші. Ішпеу керек. Әй, ішпесе жоғалмайтын еді. Аты жөні жоқ оттай беріме болады деп ойлайсың ба? А? Қайдар портфельді. Қайдар! Жоқ аға. Өзгенің затына қызығатын өлермендігім жоқ. Ұрлау дегенді керісінше сіз қатыратын сияқтысыз ғой. Аузыңды ұрайын. Алмаған! Соғыс көрген ақын деп сыйлап жүрсем, байға сотталып кетіп жүрме. Әй, Тоқаш, Тоқаш. Сенің нең кетті? Партияның тапсырмасы не болды? Қыр соңынан қалмадың ғой. Әлде ауылға Мағжанды жазуға келдің бе? Нең бар әр уақытта? Өлгендерден өш алсаң, өмірің ұзарама. Әруақ қауіпті емес. Мына сен қауіптісің. Менде тапсырма бар. Ал мен қателеспеймін. Жасам, жасам. Жазам. Абайды жазам. Мағжанды, Махамбетті жазам. Менің пірім осы. Үш алып. Ал менің пірім үш әріп. Кәне айта қойшы, кімнің пірі мықты? Жаз. Өртеніп кетеме деп қатты қорықтым. Майгүлдің өлімнен кейін таудай азаматым шөгіп қалып еді. Мына өлімдерінің жоғалған тіпті есеңгіретіп жіберді. Енді. Әр ақынның өлеңі өзінің баласындай болады. Ал егерде мына сол балаңды басқа бір өлер емденіп алатын болса, сол қиын. Қиын ақ. Ыстық шайдан алыңыз, аға. Рахмет, кел. Енді ауыл жарасын жазса жақсы болар еді.
Ауылда оның еркіні бар. Мына екеумізге айтпайтын нәрсенің бәрін соғын айта. Жүрсін, көрсін, ақтарылсын. Ауылда бұған жақсы. Білдің ба? Тоқашаға уақытыңыз алсам кешіріңіз. Тіпті не істерін білмеген соң өзіңіз шақырдым. Қалаға келгеннен кейін деме болыңыздар. Әрине. Жанында боламыз. Көресің ауыл оған жағады. Мүлден басқа адам болып қайтады. Мұқа! Мұқа! Мұланың көзіне бірдеңе көрдейін деген ба? Мұқа! Балыға байтын уақытта бар екенсің. Мұқа, сен ана жақта қалаға кетемізді бүкіл халық күтіп отыр ғой. Күтсін. Бұдан кейін күтпейді. Әлде ауылда қалайын дедім ба? Мұқа! Ауылда қалсаңшы, Мұқа! Сен қалсаң ауылда ел думандатады. Әй, абайла! Әй, Мұқа! Айналайын, құдай үшін шықшы! Сен ар жақта автобус күтіп тұр. Мұқа! Тәу, енді қалаға дейін өзен мен ақ бармайын шығарсың енді. Мұқа, шықшы! Әй, Мұқа, абайлаш! Мұқа! Әй, ар жақта иірім бар, әй! Батасың! Тәу, мұна, Мұқа! Жақсаға, ауырмаңыздар. Бұған жердің топырағын терлетіп отырғандарыңызға рахмет. Өзіңіз аман болыңыз, Бағалиға. Рахмет. Мұқа, болыңыз, кетейік тез. Қазір. Мұқа, кастым. Лашыңға сәлем айт. Міндет түрде. Тоқтамай жаза беріңіз. Жақсы, сау болыңыздар. Келесі жол жеңгенді ала келіңіз, аға. Міндет түрде. Албанның ақыны, сау бол! Ал сен айт, онда тірілі бабай келсе, маңайлы мағжан жүрсе, алдымен құрақ ұшатын сендер емес бедіңдер. Болды! Естеріңде болсын, мен қазақтың ақынымын. Түсіндім, болды, айтам! Мұқа, айтам! Албанның ақыны десеңдер ауылға келме қоям. Айтам, Мұқа! Естеріңде болсын, мен қазақтың ақынымын. Айтам. Ақындар ауылда туып, Алматыда өледі. А? Ой, қашық қайыр айдаған айтпашы. Мұқағали Мақатаев енді қарасазға келмейді. Ой, сен де қайыр айдаған айтаған береді кетсің, ерке. Енді мұнда өз емес. Кітабы ғана келеді. Кітабы ғана. Көбейіп алыпсыңдар ғой. Ә,
көрсіндер айтыңдар. Ауылды ұмытқам жоқ. Халықтың жайы жарыласам, алдымен өздерінің демеулерің болар. Қолдарынан келсе, қорғаңдар. Қозғалма. Адам жоқ болса, мәселе де Шада ойларын тыным еткен, біздейлердің мыңы кеп, мыңы кеткен. Ақындар бар амалсыз бұғып өткен, ақындар бар ішінен тынып кеткен. Біздейлердің мыңы кеп, мыңы кеткен. Осылай мен де қарағым, өртеніп от боп жанамын. Жолдастар, жолдастар, қазақ поэзия көгіндегі Мұқағалидың жұлдызына тағы бір жұлдыз жақта. Сол үшін алып қойыңдар қана. Өлеңіңіз жақсы екен. Мұқағали Мақатаевқа еліктеп жазасыз ғой деймі? Есіңде болсын. Әр ақынның өз жолы бар. Халық шауы. Қорқынышты атау, е? Осы біздің қазақ қызы халығы Мақатаев жолдас. Алынбайтын қамал жоқ деп өзі өрейді. Бірақ арманы екі түрі болмай ма? Біреу орындалатын, екісі орындалмайтын арман. Мағжан баяғыда ақталған. Сөзім жоқ. Бірақ бұл ұлтшыл ақын. Шыққан тегінің өзін қарамайсың. Заманы сондай ақынның ұлтшылы болмауы мүмкін емес. Бірақ Мағжан алатын жазасын алды. Саған не жоқ? Сен Мағжанды дәріптеп жүрген ақындардың қатарынансың ба? Құрметтеге болмай ма? Ал. Рахмет. Енді мен саған орындалатын армандайды. Партияның тапсырмасын орында. Сонда сенің кітабыңда қалың шығады. Жазушылар одағынан да шықпайсың. Атақ абыройды өз іздеп біледі. Түсіне білген адамға қазіргі заман керемет. Өлген Мағжан сенің бала шағыңда сұрай ма?
Қайтесіңдер? Қолымда кісен салайын ба? Жақ керек емес. Сен осы ішіп алған жоқсың ба? Жоғы. Мындай қасиетті үйге қалай ішіп білем? Басқа айтарым жоқ па? Егер жоқ болса мен қайтайын мәртебелім. Бос. Әй, ақын. Жеке басыңа қастығым жоқ, біліп жүр. Рахмет, дейін бе? Сенің хатың үлкен кісіге жетпейді. Өкінішті. Шынайы поэзия үшін күрескен біріңіздің барын Қонаев жолдастың білмей кететіні өкінішті. Өкінішті. Қарасызда зираттардың арасында талып құлап жатқан кезде сен сені не үшін құтқарып алдым? Бұны да ойлана жүр. Бір әкімнің қиқарланы өзген адам менде яқ болсын. Осы жол тіпті бет қаратпайды. Не деп жатыр? Түгестің мені? Жазады. Соңынан дұрыс емес деп айғайлайды. Кеше нотаға түсіргеннің барлығын жыртып тастады. Бұның жарты жүрегін толтыратын бір ақын керек. Мен қазір кіріп шығайын. Дауылдың қай жақтан соғып тұрған байқайын. Нұрекі, қалыңыз қалай? Жап есікті. Маған Мұқағали керек, Мұқағали таңында. Жақсы, иә, жақсы. Құтқару керек. Қазір, мен қазір. Қайда болды? Түнді мен сені сөйдік. Өрмекшінің торына қарап отырдым. Қайдағы тор тағы? Мен поэзиям қайда? Шолпан қайда? Шолпан? Сен өз мен тыңдап тұрсың ба? Өсек деген көлеп барады. Бір не істен бірі шығады. Саған не болшыр өз, а? Сенің күйің бір ақын келіншекке көзін алмай қарап отырады екен дейді маған. Кім айтып жүр тағы? Бәрі айтып жүр, бәрі осы үйден шықсам болды. Сен туралы бәрі айтуға құмар. Үйге қонбайтын шығардың. Келсең бір масайған жастар дертіп әкелесің, бұның қалай өз? Ей, лашын! Үй сұртынан естігеніңді, үйіп тәкпі маған. Ескегімді, ершім
Sen. Ağınsın bak. Karayındır anağın. Bunanday mısıklar var da. Mıklar olmaydı bizden elde. Ey bu kuma tohta. Sen ziyahtı. Sen ziyahtlardın keserinen. Serlerden talayı sulap tüste. Oğa sabır et. Sen ziyahtlardın keserinen. Mendelerden son kaynap bitti. Ұры! Ай, мұқа, сабыр ет! Ой-бай, өкөкөмі болды енді. Қайтесін сон. Сабыр ет. Отырш. Сабыр ет. Отырш кел. Болды. Отыр. Отырасың? Отырам. Отыр. Кел. Аударып жібере жаздадың қайналан. Тау қозғалса да, сен қозғалмайтын шығарсың деп ойлаушы. Ал не болды? Әй, мұқа. Кешіріңіздер алсам болы ма? Тоқашаға қалайсыз. Жақсы аман, сен өздері қалайсың. Шүкір. Әй, мұқа қарай. Өзіңді арнай іздеп келіп отырмын. Мен осы қазақта жалғыз тентек ақын сен болсаңда, Нұр ағаңды күттіруге болмайды. Іздеп жатыр ма? Қатты іздеп жатыр. Осы төрткүл дүниеге шабарман жібертіп тұрып, іздетіп жатыр. Ана кабинетіне аяғымды аттап кіре бергенімде маған Мұқағали керек деп айғай салды. Бірден сені іздей кеттім. Барам. Бар, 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 бару керек. Барам. Әй, Мұқағали. Қазір. Нұрғиса қиналса, ән туғаннан кейін басылады. Сен өзің неге аямайсың? Саған қазір тек дем алу керек. Ауруханаға жату керек. Дәрігерге барып емделу керек. Асқар. Сен не айтып тұрсың? Ол. Нұрғиса ғой. Оның өзі бір дәуір емес пе? Мұқағалидың езілген бауырынан ұлы толғақтың дәуір артық емес пе? Барам, Тоқаш. Жөн, барам. Тақпағыңды жаттадың ба, қызым? Иә, ал ұмытып қалсам қайтемін? Ұмытпа, қызым. Сен бүкіл ел танитын ақынның қызысың. Тақтаға шығардың алдында екі құлағыңды жауып отырды. Ішіңнен бір рет қайталап ал. Сосын бірден шығып айт, жақсы ма? Жақсы. Мен кішкентай кезімде сөйтетінмін. Лашын, сабаққа баратын болғансыңдар ма? Құдай-ау, мына Шопида сабаққа баратын болған ба? Әй, осыларға қарап қартайғаныңды білесің. Иә. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Кеше көршілердің жиналысы болды. Сендер неге болмадыңдар? Мен ұйықта қалыппын. Анау Лариса Ивановнаның өзі болды. Жарық пен судың ақшасын уақытысында төлемейтін болсақ, күніне 3 сағатқа жарықты сөндіріп тастаймыз дейді. Менен басқа тағы да адамдар бар ма төлемеген? Лашын, тек сендерден басқа ешкім жоқ. Уақытысында төлесеңдерші енді, сендер үшін біз қиналуымыз керек па? Енді? Төлейміз, төлейміз. Мынау жалақайдың аяғында түседі. Ана Мұқағали не бітіріп жүр? Сендер болсаңдар қиналып жүрсіңдер. Ол болса қаңғып ауылға кеткен. Жоқ, ол ауылдан келген. Ол қазір шаруаларын бітіріп жүр. Әй, баяғыда маған да бір ақын ғашық болған. Сүйем күйемін деп өлең жазып қарамай қойған. Қарамағаным қандай жақсы болды десеңші, жұртқа мазақ болатын едім. Қазір завхозға тиіп алып, қойманың кілті өзімде. Не қалайым, ішін ашып ала берем. Жарайды, мен кеттім. Мен де ақын болмаймын, анашым. Ақындарда ақша жоқ. Мен дәрігер боламын, немесе мұғалім боламын. Сен сабағыңды жақсылап оқы, жарай ма, қызым? Жарайды. Жүр. Қаланың қапырығынан қашып шығып кетсем де, кең далаға сыймай барам.
Kayda jürsün. Körüp durum, ağa. Körsen, tında. Жарқырап екі көзің шамдай жанған. Күтушең жалғызыңды қан майданнан. Жалғанда күту деген қандай жаман ақыры. Қаза болдың сарғайған. Сөнбейді аже ошағым. Өзіңді әнге қосам. Жеті қат жердің астында. Жеті қат жердің астына жетпейді ау. Бірақ. Мына жеткізіп керек. Сұм соғыстың солқылдаған сағынышын қалай деп түсіргенсің? Мұқағали Мақатаевтың азаматтық әрекетке қабілетсіз деп таны туралы. Мен барғанда жазушыларды жақсы білем. Оларды қамағаны оңай. Бір-бірін айдап салсаң бол, домала қарыздарын боратты бір-бірін жеп қой жүзді. Айт, айт. Мұқағар еді босатып жібер. Тағы не үшін аңды жүрміз? Еркін сүйт үсінде бәде қатты кеткенім жоқ. Есінде болсын. Өзім тым еркін сезінген ақын бір нәрсе білдірмей жүрмейді. Сенің мына Мұқағалиың қорқақ екен. Неге? Өзін танымайтын біреу мотоциклмен қағып өлтіріпті. Ал ол оған кешірім берген. Егер де менің баламды біреу қағып өлтірсе, түрменің тас еденін қазып тұрып, сүйегін қақтап қояр. Сіздіңше кешірім беру қорқақтық па? Не деді? Ештеңе жолдаса сөйле. Алдыңа қарадана еске ие бол. Сенің Мұқағалиың мұна үйде, тағы да бір күйшінің қасында. Мхм.
сөйтіп қу шәмші татып алмайтын болды. Таздан тарақ шәмшіден шарап кеткелі қай заман дегенде әдем айтқан екен. Жауапты қарасаңшы. Әдем, әдем, жақсы. Мұқағали ақынның да сау жүретін күні бар екен ғой. Рас айтам, Тоқашаға. Мас боп жүріп сөмкесін жоғалтады да, біз сияқты сау адамдарды мазалайды. Өмір не болып барады өзі? Әй, кет, жөніңмен жүр. Қайтесің, көңілің алма. Қаш, тарт бері. Бара жатыр маға, бара жатыр. Мұқағали. Одаққа қабылданбау керек. Түсіндің бе? Сіз асыл ойын деп жоқ. Сондықтан сен ондай тентектігіңді қой. Бауыржанға болады. Маған болмай ма? Сен қазаққа керек ақынсың. Сенің тазалығың көпте жоқ. Рахмет. Онда неге бәрі? Етімді жеп сүйегімді лақтыруға дайын жүреді. Бәрі Мұқағали болғысы келеді. Ал сен баладай бүлінесің. Бауке, сен менің мынау түріме сүйіп кеткенімен жүрегім. Жүрегім балалығымда қалып қойған ғой деймін. Дұрыс айтасың. Мына Батыр бауыржанның да айбары өтіп тұрған мен жүрегі бала. Есіңде болсын. Есейіп кеткен жүрек ерлікке бармайды. Тартыншақтап тұрады. Баланың жүрегі ғана тәуекелшіл. Мен күйіп кетемін. Әдебиеттен хабар жоқ пақырдың поэзияны рахаттанып отырып сынайтынын көрем. Анау аспанда аяғы салбырап отырғандарға қазақтың қар өлеңі түкке керек емес екен сесем. Өй! Мұқаш, сен бақытты ақынсың. 10 жыл ерте туғаныңда Еуропаның бір балшығында таңырған оққа байланып тұрайып қалуы мүмкін еді. Мойымай жаз. Құдай сені жазу үшін жаратты. Кел, шайыңды іш. Тентек, сен неге маған сөз қайтарасың осы? А? Жазушыда батыр біреу ақ. Батыр неге бауырын қорғайтын кезде боқып қалды деді. Ей, мен де соғыстың өтінде жүрген жас емеспін. Мен де қартайдым. Не сөз тағы? Өтірік. Қартайған жоқсыз. Қартайдым. Онда неге бәрі бауыржанды көрсе тым тырақай қашады? Дейтін біліп пе? Шапаныңды кейін жаба марқыңа. Жапсаң жарт жапасаң жаппа. Жақсы. Мен кеттім онда. Жоқ.
Sen otur. Otur. Ben gittim. Naları seni odakta kaldırtmasam bağıracağım balmayı geteyim. Мәңгілікпен кездесу деген осылай болады екен. Фариза, амансың ба? Оқыдым. Оқыдым. Жаманда ағаңды асыра мақтап жіберіпсің. Ақын ақынға құрметін жоғалтса ол қателік. Ал шын ақынға құрметін жоғалтса ол трагедия ғой. Айтпақшы, аққуларыңызды оқыдым. Жүрегімді езді менің. Фариза, ақын жүрегінің жарасын ақ қағазға аударғанша асығады ғой. Асығады. Маңы астан кестен, жер айналып тау құлап аспан көшкен, жаңғырығы жар салып жартастар тұр, жетім көлдің қайғысын бастан кешкен. Жарайдаға, мен кетейін. Аға. Шеңберден шығу керек. Фариза. Шеңберден шығу керек. Арасында жаз. Мақатаев жазушылар одағына қайта-қайта келе береді, дөрекілік көрсетеді, тәртіпке бағынбайды деп жаз. Жоқ, жазбаймын. Түсінбедім. Мақатаев бізге күн көрсетпейді деп арыз тасып жүргеніне сен емес пе? Мойындаймын. Мұқағали менің жауым шығар, бірақ... Не деп оттап тұрсың? Қазақтың жауы емес. Оның ісіне айтайын дегенім. Бәукең араласып жатыр. Өзіңіз білесіз. Оның беделі... Мұңқа ғой құсап мүңгірлей беретін болсаң айтпаттым. Мәскеуді құтқара алмайтын деп ала мен сені ұқтың ба? Жауап! Енді керек емес.
Мен үшін дүниенің ең қорлығы адамның айыбын бетіне басу. Оның нашарлығын дәлелдеу. Бұл бір. Екінші, болмайды, жарамайды, жоқ деп айта алмайтыным. Қорлықты осыдан тартып жүрмін. Көңілшектік менің осал жерім. Сірә сүріне беретінім де осыдан болар. Үшін келгенінді сезіп отқан шығарсыз. Алты қырдың астындағыны көретін мәшһүр жесек деппен айт. Біздің ұлы республикамызды бұлғап жүр. Өзіме сөзі қиянат бұл ақынның. Дұрысыныңыз бәуке. Бәуке. Ел сыйлайтын азаматсыз. Уақыты біткен ақында неңіз бар? Естуімше қатардан шыққан ақында қайтадан тартып жатыр екенсіз. Бөке дұрысының үші. Мұқағали басында әйбәбәт партияны жырлап бастады. Сонан соң мүлді жазуды қой. Тапсырмай берсін, керігіп шығады. Бұндайлар тәрбиеленбей. Бұндайларды тек таяқ қана тәрбиелейді. Жетер. Басылып отырсам, басып барасың ғой. Тәрбие сенің нетең? Мұқағали біреуге қиянат жасады дегенде көргенім жоқ. Атың кім? Әскери шенің қандай? Кешіріңіз. Оны айта алмайын. Айта алмасаң, адам емессің. Мен қоршауды жетірет бұзып шыққан адаммын. Қан майданда, жауымда атын жасырған емес. Сенің кім екеніңді білмесің. Не үшін сөйлесуің керек? Бәуке. Сіз батырсыз, бірақ қазір соғыс заманы емес. Сондықтан да қоғамдық тәртіпке бағынасыз. Тыңда, бала. Мұқағалиді бүгінгілер тап-тап тастайды. Ал болашақ арашалап алады. Ол сонда яқын. Төбесінде көзі бар. Оның ақындығын мойындамағанның өзі. Ақымақтық. Әкен соғыста болып беді. Ленинград майданы. Онда не тантып отырсың? Әкең өз қанын қазақты қамау үшін төгіп беді. Мұқағали тентек шығар. Бірақ ол біздің елдің тентегі. Әлде тентегі бар елді көрмеп пе? Бөке, тыңдаңыз. Тыңдамаймын. Тыңдайтын сөз емес. Мұқағали одақта қалады.
Бауыржан екі сөйлемей. Бауке! Енді ешікті көретін көзің болса, кет! Өз ұлымен апарып берсем, құрлық шатанып кетпейін бе? Сайлау келді біреудің өлең саған шабыт сыйламайды. Сен кеде дұрыс шығар. Бірақ мына Мұқағали деген қанын тішіп бітті. Аяқтан шалады. Өлеңдерін өткізбей тастайды. Өзі бір қазақ ақындарының пайғамбарындай сезінеді. Өзіңе деген адалдықтан басталады. Ал сен жүрегінің түбінде адал адамсың, мен білем. Білесің бе? Сенде ақылды әйел ешкімде жоқ. Менде ғана бар. Ой, қойшы. Сенің ақылыңды маған берсе, баяғыда жазушылар одағын басқарып отырсын едім. Қойшы. Сен ақылсың. Білесің бе, мен саған тұрмысқа шыққан кезде ең бірінші сенің адалдығыңды көрген. Жарайды. Дегенің болсын, апарсам апарып берейін. Басымды кесіп болмайтын шығар. Иә, соны айтам. Айсәуле. Маған нанайшы, сенің ең сүйікті ақының кім? Ең сүйікті ақының? Иә. Менің ең сүйікті ақынымның өлеңдері мына портфельде жатыр. Үйге кешікпей кел. Дәмді тамақ әзірлеп қоям. Ашын. Өлең жаздым. Оқып берейін бе? Ашық, мен бүгін Нұрғиса Тілендиевті үйде қонақта болдым. Енді екеуміз бірігіп ән жазатын боламыз.
Ertem tağı da şağırdım. Sen de varasın. Bugün de, keşeyi de, ötken de, izdesen katelik köp mende. Kauğaday basıma barlığı, sıra da soğpay bir ötken be. İzdesen katelik köp mende. Sen bırak, tüngülme, jek kür. Қайсаң жауындар, дауылдар, болмай ма күн шуақ көктемде? Өмірде кең даңғыл жол қайда, дауылдар, жауындар болмай ма? Бас қорғап жататын ондайда, айтшы өзім, мен шымшық, торғай ма? Қайсаң жауындар, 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 жауындар. Лай су шаймайтын арым бар. Дауылдан қорықпа жаным бар. Іздесен қателік көп менде. Бүгін де, кеше де, өткен де. Сен бірақ түңілме, жек көрме. Көңіл-күйіңіз қалай, аға? Өлең жазып жатырсыз ба?
Ия. Соңғы күннің сыйлығы. Маған жазу керек. Жазыңыз аға, жазыңыз. Мені не көмек? Қарындасым. Бүгін кешке лашын балаларды алып маған кірсінші. Менің аманатым бар. Мақаңдар жоқ. Мақаңдардың сарқаты Мұқағали Мақатаев бар мұнда. Тезірек сауық бет деп айтайын десем, Құдай бәрін шешіп қойған сияқты ба? Сенде бәрі бір сенен бек тұрам. Бауыр циррозы де. Бұл дерт жабысқаннан айырылмайды. Қанша ғұмырың қалды дейсің? Бір күн, бар кетсе бір апта. Бауыржанды ортаға салып, соншама шулап едіңдер. Не болды ол? Жазушылар одағы қайда, сен қайда? Енді арқан кеңейді. Жоқ, жоқ, жоқ. Мен бұлай болғанын қаламай бем. Мен сені заң аясында жазалағым келді. Бірақ кейде кейбір істің күрмеуі дәл осылай аяқ асты өзімен өзі шешіліп жатады. Сіз кімсіз? Мен ақын, жазушымын. Сіз де жазушысыз ба? Иә. Кейде ақының ақынға жаны ашса, үйде отыра алмайды екен. Досымның жағдайын білейін деп кешірерсіз. Мынау сізге. Рахмет. Сау болыңыз. Сау бол, сау бол. Таға дайын ба? Иә, жемістерді салып жатырмын. Кешегі көжені ысытып құйдым. Енді тезірек шықпасаңыз тамақ суып қалады. Иә. Мұқағалиымды сағындым. Біз әлі ұлы шығармалар тудыратын боламыз. Құдай қаласа. Бір ай аз боп қалды әрине. Білесің бе, Даха? Кеше шабыт туралы сұраған сияқты дедің менен. Жауабын айтайын. Иә. Соңғы кездегі менің шабытым Мұқағали. Ол қасымда жүргенде жанар тауым жарылғандай жоғалғаным табылғандай болады. Өйткені ол ұлы ақын, Даха. Мұқағали екеуміздікі ұлы толғақ, дәуір дауысы. Әрине, басқа ақындар бір төбе, Мұқағали бір төбе. Сөзімнің қылсимайды арасына деп, Құлманбет атасы айтқандай, қалыпқа құйған алтындай ғой сауазыңның сөздер. Қалыпқа құйған алтындай.
Ya jarayt, menin ulu akını mendige oŋalıp, tәуір болып қалғанда шығар. Мен кеттім. Егер бір кездерде менің өмірім, шығармашылығым әлдекімнің көңілін аудара қалса, оларға олай дер едім. Менің қымбатты достарым, егер сендер шынымен менің өмір баянымды, шығармашылығымды зерттемек болсаңдар, онда мен не жазсам, соның бәрін түгел оқып шығуды ұмытпағайсыңдар. Мені өз өлеңдерімнен бөліп қарамауларыңызды өтінем, естеріңде болсын. Менің жеке өлеңім өзінше ештеңе құрамайды. Барлық жазғанымды қосса, бір тұтас поэма іспеттес. Ол кейде күлімдеген, кейде түңілген менің жанымның үніндей. Иә, мен өз өмірімнің шежіресін жасап шықтым. Бәрі осында, бәрі менің поэзиямда. Лашын! Лашын! Бері кел! Не болды? Отыр. Отыр, отыр. Анау қағаз бен қаламды ал. Ал? Мхм. Жаз. Не жазам? Ой, мен А десем А деп жаз, Б десем Б деп жаз. Құдай-ау, жазам ғой, енді айтсаңшы, не жазу керек? Қазір айтамын. Былай де. Мен Лашын Әзімжан қызы Бұқағали Мақатаевтың заңды әйелімінде. Екеміз бір-бірімізді сүйіп қосылдық де. Сүйіп деген сөзді үлкен әріппен жазып, астын сызып қой. Менің күйеуім Бұқағали Мақатаевтың адамдығы да, ақымақтығы да бір басына жететін кісетті. Жаз, оның бәрін Құдайдың алдында кешіремді. Кешіресің ғой? Иә, кешірем. Кешегі өмірден өткен ер Мұқағалидың ақымақтығын бір пойыз тартып жүре алмайтын еді. Сөйтіп өмірдің ештеңенің бағасын білмей өмірден өтті біздің үйдің балаларының әкесі де. Өзі бір хайуан есе кетті. Хайуандығы сондай. Өз бағасын өзі білген жоқ. Оның ауырмайтын жері жоқ етті. Байқұс. Байқұстан кейін көп нүкте қоясың. Болды ма? Не, болды. Мені сағынған кезде оқырсың. Қиналдың ауғашын. Қинадым әбден сені. Осылай күлімде жүр жәкес. Соңғы бір ай. Төгіп жаздым. Тоқтамадым, Лашын. Қинама жазыңды. Берсе жазылған соң жалғастырасың. Мына жақ уы да шу, мына жақты мойын ашып кетеді ғой. Лашын, мен ауруханада жатсам да, өлеңімді тоқтатқан жоқ. Өлеңде сен сияқты. Көзім жұмылғанша қасымда болады. Түнде ауру өкеш, ауруда ұйықтайды емес пе? Сол кезде асханаға кіріп алам да, жаза берем, жаза берем, жаза берем. Рахат.
Мені дәрігер емдеп жатыр десең, қателесесің. Мені өлең емдеп жатыр. Бүгін жұлдыз келеді. Атыраудан сарқыта келеді. Жұлдыз, жақсы болған екен. Сағынып қалдым үстіне. Тамағын неге жемегенсің? А, жоқ, батпай тұр. Мен тез дәрігер шақырам. Жоқ, жоқ, керегі жоқ. Қазір бас. Жоқ, мен қазір тез. Кешіме келіп, аздаған шабытыма май құйғандай болған көңілдеріңізге алғыс. Енді 2 сағат бойы өздеріңіз тыңдаған, менің әндерімнің өлеңін жазған авторды сахнаға шақырғым келді. Оның өмірі аңыз, тағдыры толқын, бірақ халық баяғыдақ бағасын беріп тастаған. Ал ендіше сол ақынды аялап, алақандап, сахна төріне шақырайық. Заманның заңғар ақына Мұқағали Мақатай. Болды қарындасым, аптық па, басылды бәрі. Дәрі қабылдайтын уақыт болды аға, палатаға жүріңіз. Қарындасым, далада ән мен өлім әңгіме соғып тұр. Қазір маған келеді, содан кейін барамын. Жақсы, палатаға тездетіп келіңіз, дәрі қабылдаймыз. Жақсы. Лашын, менің бөлмемде сөйлемнің артында қара сөмке бар. Әкеп берші, ішінде қол жазбаларым бар. Жақсы. Жүр. Мен сені шығарып салайын. Гүліңіз қайда, Нұраға? О, гүл дейсің бе? Мен оны саған әкеген жоқ. Лашынға келгем, келінге бердім. Қыздардан құшақ-құшақ гүл алып әбден үйреніп қалған екен. Саған онсызда халқың гүлден қорған соғып жатқан жоқ па? Рахмет. Бүгін мына дүние менің жүрегімді қозғады. Оо, оны тыңдау керек қой. Жаралмаған жан екем күресуге, жылай жүріп өтірік күлесің де, бір итеріп кеудемнен бір шалып, тастағысы келеді күресінге, Фариза жан. Сен соны білесің бе? Жанарымды тұманмен тұмшаладым. Серіппе сөзіліп тұрсадағым. Жігітінен қазақтың достап алмай. Фаризаға беріп жібердім. Қалған өздерің оқып аларсыздар. Рахмет сіздерге, аға достарым. Сіздер барда алас армаймын. Енді мен тынығайын, шаршадым.
жүректі тіліп түсетін өлең екен. Мұқағалиді біз түсінбеппіз. Кейде тауларда адамзатқа еркелейтін ұраға. Бұлағы су алып, бауыры тақырға айналады. Сосын гүр етіп қайта түлейді. Мұқағалидікі де сондай бір еркелік. Емчек пікір мал шашпақ, пештус панда білсеңіз, тала бенбек тиранай, қанағат рақым ойлап қой, бес асыл ұстымсеңіз. Келесі. Мұқағали Мақатаев, үш бақыттым. Ең бірінші бақыттым халқым менім. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, құр болмаймын. Қымбат тұрақ алтымдан нарқым менім. Ал екінші бақыттым тілім менім. Таш жүректі тілімнен түңілмедім. Кей-кейде дүниеде түңілсімде, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым ба үшінші отан деген. Құдай деген кім десе отан дерім. От сөнген жалғанда жамбарсын ба. Ойланбай-ақ келді ағы отан менен. Денсаулықты күту керек. Иә. Барынша күтіп жатырмыз. Әкелерім қазір тәртіпті. Қара болдырға. Каспийдің жауқары. Ем болсын сізге. Әй, жұлдыз. Қыз қарайтындай керемет жігіт болыпсың. Шұбатта келдің ба? Рахмет. Морфидің күші ме? Жоқ әлде сендердің күштерің бе? Әжептеуір жеңілдік болдым. Қазір. Ала ғой. Балаларым менің. Сендердің әкелерің әдебиет үшін әйелінде, әлемді де құрбандыққа шалып жүрген адам. Ақынның жүрегі Құдайға да тәуелді болмайтын өзімнен басқа ешкім түсінер емес. Өмір нашарлау әке болдым. Иә, мойындайым. Айбар, таудай таудай азамат боларсыңдар. Таудай таудай түрлі аңыздарға куә боларсыңдар. Егер сендерден әкелерің қандай адам еді деп сұраса, ол бір бала жүректі ақын еді деп жауап берерсіңдер. Әке. Әлі-ақ тәуір боласыз. Жамандық шақырмаңыз олай. Жақсы. Жақсы балам. Ей алтындар. Ой, менің поэзиям, кішкентай поэзиям. Алмагүл, келе ғой. Балаларым менің. Алтындарым.
Ölümden korkam. Kete jazdayımın şındanıp. Ömür bar jerde ölüm degen bir jer kavup. Aşaltı koyuşu. Bayqatpay soğar urlanıp. Aldına onun jürmüz koy künde mın barıp. Ökümü onun arızdan uğa jatpaydı. Mängi kılpı da mängilik mörün sahtaydı. Дәуірлердің де, ғасырлардың да бәрінің ақиқат өлім белінен бірақ аттайды. Ажалды қойшы, алдына оның мың барып, мың кетіп жүрміз қой сұранып, кейде өрланып. Өлімнен қорқам, кезегі бір күн келер деп, асықпай, саспай. Алдымды менің торбағы. Соғыс туралы жазам. Бірақ соғыс атаулыға қарсы адамын. Соғыс. Елге сыйлы болсам, осы бейбіт ойымды құптағаны болар. Анау Мұқағали. Ассаламу алейкум, бар жана. Мұқағали содан кейін маған өлең мен шапан жапты. Өлеңнен шапан киген менен басқа қайсың барсың? А? Халқына ант береді. Ал біз екеуміз партияға ант береміз. Менің менің қатеме. Жеңілдім. Сенің қалағаның осы еді ғой. Жоқ. Оттама. Неге оттайсың сен отырып ал? Жігіт болсаң, айтар ойыңды тура айтсаңшы. Міне Мұқағали нағыз ерке. Қаншама тергеуде болса да бұққан жоқ айтқан сөзінде тұрды, ал сен қорқақсың. Шынымен де оған жаның ашса неге құтқармайсың? Дәл қазір сіз жеңдіңіз. Бірақ тарих Мұқағали жақтайды. Қарғыс тарих тек қана әлсіздерді ғана есіне сақтайды. Қарасызға барғаныңыз есіңізде ме? Сіз оны өлімнен құтқарып қалғансыз. Егер сіз болмасаңыз. Мен оны жаным ашығаннан құтқарғаным жоқ. Жаны қинала түссін деп құтқардым. Қой. Енді ақынды аңдамаймыз ғой.
Мухаалиден даңдамайбыз. Бірақ ана жақ бәрі басқа біреуді тауып берем. Неге тұрып алдың? Саған демалу керек, кел. Жатыр. Лашын, сен мені тыңдашы. Лашын, сен мені жақсылап тыңдап ал. Мен өзімнің 50 жылдық мерейтойымды көрмейім. Балаларға бас бол. Өзің кеткенше жететіндей дүние жасап кеттім. Қысылмас. Сен неге жазылуға тырыспайсың, а? Сен не деп отырсың? Таулардың жартысы қайда кетіп қалған деп ойласам, төрт қабырғаға қамалып отыр екен ғой, а? А, тоқаш. Төрлет. Амансың байнам. Отыра бер, отыр, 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 отыр. Төрлет. Тоқаш. Екі айдың ішінде 4000 өлең жолын жаздым. Жариялай ма, жоқ па, маған бәрібір. Тоқаш. Поэзия. Ол менің жанымның дірілі. Мұқа, қиқарлықты ғой. Тездетіп жазыл. Айтқандай, бәукең сәлем айтып жіберіпті. Иә. Денсаулығы сыр берген көрінеді. Сарағашқа шипажайға барам дейді. Ақсақал. Аман болсын. Аман болсын. Мынау не шу өзі? Тоқтамайды. Қазағының жүрегін емдеймін деп жүріп, өз жүрегінің жағдайын ұмытып кеткен бір адамға хал білісуге келіпті. Құрмет көрсетіп жатыр. Онда мынау тар заманға тегін келмеген адам екен. Көресің бе? Кеттік. Қане. Түрегіл. Тоғаш. Өзім. Қане, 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 қане. Мухаалиден! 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 Мухаалиден!
Отырамыз, отырамыз. Жүр. Қай қайсымасыңдар, ай! Тәрігер! Сәл сіздер міне, міне. Отыр, отыр, отыр. Қазір міне. Әй, кім бар? Тәрігер! Шақыр тәрігерді! Тайма, Мұқағали! Фариза әпке, амансыз ба? Амансың ба? Сізді күтіп алуға жіберген едік. Бірден одаққа барамыз. Бүгін балалар журналының тұсау кесеріне жоғары жақтан делегация келді. Айтпақшы, мынаны сізге беріп жіберген едім. Ағаңыз. Ағам? Ағаңыз. Фариза. Фариза жан, Фариза қыз. Өмірде ақындардың бәрі жалғыз. Шыдай-шыдай ақыры жалығармыз. Біріміз-бірімізден арылармыз. Біздерді де жоқтайтын жан болса егер, жан басқан архивтерден табылармыз. Сен мені білесің бе? Білесің бе, жаралмаған жан екем күресуге, жылай жүріп өтіріп күлесің бе, жүресің бе қоясың, жүресің бе. Бір итеріп кеудемнен, бірі шалып, тастағысы келеді күресіңге. Фариза жан, сен соны білесің бе? Жанарымды тұманмен тұмшаладым, серіппесе үзіліп тұр садағым. Жігітінен қазақтың дост таба алмай, қыз да болсаң, мен саған мұң шағамын. Әкемеге жазылып келеді ғой, ә? Әрине. Сол кезде мен аған өзім тамақ жасап беремін. Кішкентай шолпаным менің, әрине. Сен жасаған тамақты әкем сүйсіне жейтін болады. Ал енді бара ғой, әпенді. Ай, бар қайда? Далаға шығып кетті. Бара ғой. Алмагүл. Болды енді. Жүрес жұлдыз, баруым керек. Болмайды, Алмагүл. Әкеміз тыңдайық, Алмагүл. Ауырып жатқанда одан сайын көңіл түспесін. Жоқ, мен қайта баруым керек, мен айтуым керек, айта алмай қалдым. Айтасың. Тек күтейік, Алмагүл, ақылға келші. Әкеме айтуым керек еді, ол есту керек еді. Мен оны қалай жақсы көретінімді, қалай мақтан тұтатынымды. Әкем есту керек еді. Неге? Неге демей қалдың? Ауру
ауруханада неге үндемедік? Мен оның жер бетіндегі ең жақсы әке екенін айтуым керек еді. Алмаш, сен екеуміз үйдің үлкеніміз. Сабыр етші, Алмаш. Одаққа апаршы мені. Барғым келеді. Балаларым жас еді. Атқаратын бітпеген жұмыстарым көп. Апаршы мені. Бұқаш, біз бара алмаймыз, ұшылар. Ауа жетпей барат. Тұрғызшы мені. Тұрғыз. Тұр. Ау қуанышты күлкіні өмір деген бір жарқ еткен найзағай өмір деген көк аспанның күркірі пай-пай өмір өтесің ау бір күні болмағандай жүрмегендей сенде біз кетеміз ау әй кетеміз пендеміз ұрпақтарға береміз де кезекті біз кетеміз кету үшін келгеміз Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір дейтін ұлы бекет жолдағы, қанын кеуіп қаталаған кезіңде сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мына күнде, мына спанда дала нау, бәрі бізден қаладау, өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір дейтін өлемін деп қарамау.